сәлеметсіздер ме? Бүгінгі фестивальдің қонақтары және қатысушылары, қош келдіңіздер деймін. Енді айта кетейік, мен өзім мұсылман болғандықтан, ислам дінін ұстанғандықтан мен бүгінгі тақырыбымның байланыстырып отырамын хадиспен, аяттармен. И оның мағынасын түсіндіріп отырамын сіздерге. Сол үшін мен исламды ұстанғандықтан бірінші бисмилладан бастаймын, ол Аллаһтың атымен бастаймын, өйткені және салауаттар пайғамбарымызға, оның сахабаларына салауаттар болсын деймін. Оның мағынасы не деп отырған шығарсыздар, өйткені пайғамбарымыз салам айтады, хадис деген Аллаһтың атымен не бастасаңдар да Аллаһтың атымен бастаңдар, ол нәрседе берекет болады дейді. Сол үшін де мен Аллаһтың атымен бастаймын. Аллаһ сіздерге ойыңызға дамақ берсін. Енді бүгінгі тақырыбымыздың өзі қараңғылықтан жарыққа шығу дейді. Жаңа аяттан келтіргендер ғой, аятта айтады, иннамал амалу бинниат дейді, ол хадис. Барлық нәрсе ниетке байланысты дейді. Менің ниетім бүгінгі жаңа сіздерге бүкіл өзімнің өмірімнен өткен шынайылықты жеткізіп, бір кішкене болсын пайдамды тигізсем деймін. Осы әлемде мысалы мен пайдалы адамзат болғым келеді да, пайдасыз емес. Сосын айтады, жаңағы Асыр сүресінде айтады, иннал ладина аману ва амилус салихати ва тавасау бил хаққи бис-сабри деді. Иман келтіргендер бір-біріне жақсылықты үгіттесіп, және оны ізгі амалдармен бір-бірін жақсылыққа шақырады дейді. Сол айтпақшы, мен сіздерді барлықтарыңызды жақсылыққа шақырғым келеді. Өзімді таныстыра өтейін. Менің есімім Гүлжан, жасым 38-де, оңтүстік Қазақстан облысы, Түркістан облысынан келіп тұрмын. Қазіргі таңда өзімнің келу себебім, мен өзімнің өмірден өткен қиыншылықтарым деймін ба, байымша айтқанда түс сияқты, бір қорқынышты түс сияқты нәрсемді жақсылыққа ластыру мақсатында. Мен олай айтып жатқан себебім, мен өзім жусан операциясымен Қазақстанға елге оралған азамат боламын. Сол жаңағы соғыс өркесінде болған, жалпы соғыс өркесінде болғанда өзім туралы аз ғана информация айтып кетейін сіздерге. Ол жерде менің ең құнды нәрсем өзімнің жақын адамдарымды жоғалтқан. Адамның өмірде ең әлсіз тұсы дейді ғой, ол өзіне жақын адамдарын жоғалту. Ол бірінші мен өзімнің ер азаматымды және жалғыз Аллаһтың берген жалғыз ұлым, ананың баламен сынамасын дейді. Бірақ онымен қоса мен денсаулығым, ол деген сөз соғыс өркесіне барғаннан кейін оңай нәрсе болмайды да. Бүкіл адам стрессте, қазіргі мына тақырыпты айтып жатыр ғой, мына осындай нәрселерден шығып аяққа тұру деп та, сол ең басты қиыншылықтар тақырыбым осы да менің. Осы нәрседен шығудың бір сыры болады әрбір адамда. Мысалы соның себебі мен болып келемін. Мысалы өйткені неге олай айтып жатырмын сыры деп, оның сыры мен ең бірінші сіздерге айтайын, менің ең алғаш осы нәрселердің бәрінен басынан өткізіп, мысалы ашаршылық болды ол жерде, аштық болды, барлық нәрсені, өлімді де көрдім, қиыншылықты да көрдім, оның бәрін басынан өткеріп келдім. Ол жаққа барғандардың барлығы айтпаймын, что бір көзі соқыр или болмаса бір ауылдан шыққан қарапайым ешнәрсе білмейтін адамдар деп айтпаймын. Барлығын көрдім, барлығының да сауатты, көз ашық адамдар. Бірақ осы жерде бір нәрсе айтқым келеді, дінді ұстанған кезінде адамға сауаттылық керек екен. Барлығы сауаттымын дегенде дінде өте адам деген өзін бір қалай десем екен, басқаша көзқараспен, мысалы оны шариғатта тақлид дейді да, тақлидпен еріну керек. Тақлид дегеніміз ол соқыр еру. Біздің де бірден бір себебіміз, ол жаққа барып адасуымыздың себебі сол тақлидпен еру болды. Ешқандай ешнәрсені біліп алмай, түбіне жетіп алмай сондай адасуда болды. Бірақ әрбір қазақта айтады ғой, жаңылмайтын жақ болмайды, адаспайтын тұяқ болмайды дейді. Барлық нәрсенің орнына келетін орны бар. Енді осындай қиыншылықтардың бәрін өздеріңіз білесіздер. Енді соғыс аймағында болдым дегеннен кейін көзбен көріп болған, телевидениеда или болмаса соцсеттерде көрген басқаша, көзбен көрген басқаша да. Сол айтпақшы, сол қиыншылықтардың бәріне себеп болған, осы жеңіп осы дәрежеге жетуіме бірден бір менің өзім мұсылман болғандықтан Аллаһтың кәләмі. Ал кәләм Аллаһ дейді ғой, Аллаһтың сөзі да. Өйткені айтады, иман келтіргендер ешқашан уайымға салынбайды дейді. Сосын сабыр еткендерге жәннатты сүйінші дейді да Аллаһ тағалам Құранда. Ең бірінші себеп сол болды. Екінші себеп сіздерге айтайын, менің сырымның осы дәрежеге жетіп тез аяққа тұруымның, мен келгеніме 5 жыл болды, 5 жылдың ішінде өзгерісімге себеп болған бірінші Аллаһтың қалауымен себеп болған біздің еліміз, отаным, қазақ халқы, елбасымыздың жаңағы
парасаттылығы, ақылдылығымен осы шешімге бел байлап басқа мысалы басқа елдерден көп әкелген жоқ. Бірінші келгенде біз ғана келдік та, соның бәрін ұйымдастырып отырған жаңа біздің елбасымызға, бізбен жусан операциясымен жұмыс жасаған осы жерде отыр Гүлназ Мақсотовнаға, мына Алхраз Досенли Башаға, дені сондай қиын сәттен келген кезінде бізді қалай десем құшақ жайып қарсы алып, жақсы қазақта айтады ғой, жылы жылы сөйлесең жылан інінен шығады деп. Сол айтпақшы, бізді жақсы көңіл күймен қарсы алып, бізге көмектесіп, осы уақытқа дейін бізді поддерживать етіп отырған осы кісілерге көп рахметімді айтқым келеді. Міне, мен осы ситуациядан шығуымның сыры осы екі нәрседе болады. Енді айта кетейін, қазіргі таңда мен өзімнің осы жағдайларға қарамастан аяққа тұрып кету, осы кісілер дедім ғой, келіп осы жерге еріне тоқтап қалған жоқпын. Адам өмірде сыналады, сыналмай тұрмайды да, сыналған кезінде құлайсың дейді ғой, құлайсың, үстіңді қағасын тұрып кетесің, дәлше ары қарай өмір сүру керек. Соның бірден бір себебі менің балаларым болды, аяққа тұруым керек, балаларымды үшін өмір сүруім керек деген сияқты менде принцип болды да. Сол принципте әрқайсыларыңызға айтамын, бір мақсат болу керек адамда, өзінің тиянақты нық аяққа тұрамын деген сенім болу керек. И сол мақсатқа қарап адам жылжу керек та. Қазіргі таңда мен өзімнің жұмысым бар, үйім бар, өзім негізі бірінші мамандығым заңгер. Қазіргі таңда мен сонымен тоқтап қалмай, жасым 38-ге келсе де медицина мамандығын оқып, қазір бір аптекада фармацевт болып жұмыс жасаймын, және өзімнің тұрғылықты орнымда кәсібім бар, жеке кәсібім. Салон красоты дейді ғой, сән салонын ашқанмын, балалар мектепке барады, барлығы жақсы оқиды. Сол сияқты айтқым келеп, ешқандай қандай жағдай болмасын, қол қусырып қарап отырмаңыздар, аяққа тұрыңыздар. Соның бірден бір себебі мен боламын сіздерге шынайы, міне пример дейді ғой, шынайы сіздерге жаңағы мысал болып келемін да. Қандай жағдайға түссеңіздер де өздеріңізді тастап қоймаңыздар, және жақын адамдарыңызды да тастап қоймаңыздар. Кеше де айтып жатыр ғой, адам барлық нәрседе болады, жақсы сөз айтылып, кеше адам өзіне ұстарын дұх дейді ғой, екінші бір шанс беру керек өзіне. Сыналмай тұрмайды, бүкіл адам сыналады. Сол сыналған кезінде мүмкін жақын адамдарыңыз, кеше Гүлназ Мақсотовна айтқандай, сондай жағдайға түссе, қандай жағдайда болмасын, ол мүмкін ақымақ болып кетуі мүмкін, ол басқа дүниелер мүмкін, басқа болуы мүмкін. Сол кезде шынайы оларға поддержка беріңіздер. Өйткені ол нәрсе мен өзімнің басымнан өткен өте қажет нәрсе болады. Адам стресстен шыққан кезінде ең жақын адамдар сол кезде сіз болып қалғаныңызды дұрыс та, өйткені сол кезде білінеді сіз кімнің кім екенін да, шынайы бетпер дашылады дейді ғой қиындық кезде. Сол сияқты қазіргі таңда енді мен өзім туралы айта берсем, ол жерде көп нәрсе да, қалай десем екен, ол үлкен бір кітап жазса да болады менің өміріме, бірақ оның бәрін айта беретін қазір уақытымыз тығыз. Сондықтан да қазір өзімнің мақсатымды айтқым келеді. Так, менің мақсатым ендігі жерде әйтеуір Аллахтың қалауымен себеп болып елімізге келдік, осы себеп болып әкелген кісілерге жаңағы барлығына еліме пайдасын тигізетін, балаларымды да осы менің көрген қиыншылығымнан көрмейтіндей қылып, менің қателігімді жасамайтындай қылып тәрбиелеу. Соның менің мақсатым, барлықтарыңызға бақытты болыңыздар деймін. Бақыт деген не дейді? Құранда айтылады, жәннатқа кірушілер дейді. Барлығымыз бірден ұстанамыз, барлығымыз әйтеуір бір жәннатқа кіру мақсатымыз да, барлығымыздың мақсатымыз әйтеуір қайтсек бір жәннатқа кіреміз, жақсылыққа ұнамыз деген. Енді дін ұстанғасын әрқайсысы біледі, барлығы әйтеуір осы мен тура шығар деп келеді. Сол айтпақшы, бізді Аллах тура жолға салсын, барлығымызды хақта етіп, хақтағылармен бірге етсін деп дұға етіңіздер. Өйткені хақты біз білмейміз қай жерде екенін, жәннатқа деген жол. Сол үшін барлығыңызға бақыт тілеймін, жәннатқа кірушілерден болыңыздар. Барлығымызды Аллах күнәларымызды кешірсін. Сіздерге барлық жақсылықты тілеймін. Бүгінгі менің осы айтып отырған, жеткізіп отырған нәрсеме құлақ салып тыңдап келіп отырғандарыңызға көп көп рахмет айтамын.